Бәріңе сәлем. Назарбаев Трамппен неге қазақша сөйлеспеді? Елде Назарбаев пен Трамптың кездесуінде талқыланған тақырыптардан гөрі осы мәселен көбірек жазып кетті ғой деймін. Меруерт Махмұтова халықаралық дипломатия этикеті бойынша президент өз елінің тілінде сөйлеуі керек еді дейді. Ал Сержан Мамбеталин ақшта орша сөйлеген президент конституцияның 7-ші бабын өрескел бұзды деп бірақ қойыпты. Мұхтар Тайжанда қазақша сөйлеу керек еді. Аударатын тілмаштар жоқ емес, бар ғой дейді. Сәрсенбек Қызайбек деген қолданушы да қалыспай, Путин орша сөйле деген шыға деген болжамын айтып жатыр екен. Асылтай Тасболат болса, өзге елдің мемлекеттік тілінде сөйлеуін қалай бағалауға болады сонда деп сұрақ қояды. Тұрдыхан Құрметхан есімді қолданушы ауру кетсе де әдет кетпейді ғой. Ол кісілер көршінің тілін әлде халықаралық тіл ретінде білет деген ойын айтыпты. Димаш Кәрім деген қолданушы бүкіл әлем алдында қазақты жерге қаратты деп өкініп отыр екен. Қуаныш Кенжебекұлы сияқты Қазақстанда қазақтар өз президентін аудармашы арқылы түсінуге мәжбүр деген пост жазып қойыпты. Сонымен бүгінге осы, желдегі парақшаларымызға лайк басуды ұмытпаңдар, пікір жазып тұрыңдар, келесі кездескенше.